Иә, туған жер, өскен орта әсерлерінен қалыптасып, халықтың тілі, ауыз әдебиеті, салт санасы, әдет ғұрпы, ырымдары мен тыйымдары арқылы жүйеленген этностық сезім. Ол ұлттың болмысы, психологиялық өзіндік ерекшелігі. Ұлт бар жерде ол да бар. Ұлтпен бірге өмір сүреді, жойылмайды, құбылып өзгермейді. Осы орайда ұлт боламыз десек, өзіміздің ертеден келе жатқан салт дәстүрімізді жоғалтпауымыз керек. Қазақта баласын үш ауыз сөзбен тәрбиелеген. Ұят болады, жаман болады, обал болады. Осы үш сөздің мәнінде саф таза ата дәстүр дін жатыр. Ырым тиымдармен қазақ өз баласын жаманнан тыйса, ұятты айтып арсыздықтан, надандықтан аулақтатқан. Обал боладының астарында ысырап, жанашырлықты меңзеген. Кең байтақ осынау біздің туған жерде көшіп қонып өмір сүрген ата-бабамыз әрдайым тазалықты, адалдықты, әділдікті дәріптеген. Оған біздің тарих дәлел. Дін мен салтты ұштастырсақ, міне біздің нағыз ұлт болғанымыз.